Қыстың ызғарлы күндерінің бірі болатын. Түнгі сағат 10-да терезе қағылғанда Жансая таң қалды. Бейсауыт жүрген кім болды екен? Біреу келем деп пе деп диванда теледидар қарап жатқан Қайратқа бұрылды. Жоға, ешкім хабарласқан жоқ. Кім болса да ашсаңшы, жау емес шығар келіп тұрған деп сөйлеп үлгерді жолдасы. Есікке келіп, кім екен деп дыбыстап еді. Ар жағынан мен Қарлығашпын деген көршінің даусы естілді. Жайшылық па? Кешкі 10-да келіп қорқыттың. Сөйлеп жүріп есікті ашты. Қолында дәу сөмкесі бар. Қарлығаш өзімен бірге қыстың суығын ала кірді. Мынауың не? Көшіп келе жатқаннан саумысың? Көшпесем де қашып келемін. Мына сөмкені қоя тұрайыншы, ертең анам келеді, сол кезде алармын. Үйіңе кіргізесің бе, жоқ па? Ишай, осында жеткенше тоңып қалдым. Жеңіл шығып жүре беріппін, деді Қарлығаш аяқ киімін шешіп жатып. Кір, мына түріңе қарап таң қалып жатырмын. Суыт жүрісіңнің өзі жасылық емес екені белгілі. Тоңсаң ыссы шай берейін, сен кіре бер, мен шәйнек қойып жіберейін деп ас үйге беттеді. Амансыздар ма деп Қарлығаш диванда жатқан Қайратқа қарап. О, көрші, қалайсыңдар? Аманшылық па? Келсеңші отыр, Самат көрші қайда? Жұмыстамайды деп Қайрат жатқан жерінен көтеріліп отырды. Аманшылық қой, көршің жұмыста. Сен жата берсеңші, маған қарамай. Жансаямен шай ішуге келгем деп Қарлығаш ас үйге келді де үстелге отыра жатып. Ұят болса да айтайын, тамағың болса ысытып жіберші. Күн ұзақ нәр татпап едім, қарным ашты деп Жансаяға ыңғайсыздана қарады. Ой, не сұят, қазір жаңа ғана астарын беріп болып жатыр едім. Бүгін біраз шаруаларымды ыңғайластырамын деп кешкі асты жай дайындаған береде газы тұрған қазаның астын жаға бастады. Айтпақшы, неге ас ішпей жүрсің? Тыныштық па еді? Көшіп емес қашып барам дейсің, тағы да енең бе? Деп сұраулы жүзбен қарады. Өзің сезіп тұрсың ғой, айтарым көп. Бүгін осында қонсам бола ма? Қыздарды кеше ағамен ауылға беріп жіберіп едім. Жақсы болды. Олар да айқай-шудан қорқып болды. Әкесі кетсе болды, үйімізде концерт басталады. Шаршап кеттім. Енді шыдар жерім қалмады. Анама хабарластым. Ертең келші дедім. Басқа амалым қалмады деп әңгімесін бастап келе жатыр еді, телефонның шырылы бұзды. Самат болар. Енем хабарласқан шығар, ана қатын кетіп қалды деп. Бәленің бәрін маған жауып жатқан болар. Мен залға барып сөйлесіп келейін деп шығып кетті. Қайда кеттің деп сұрап жатыр, деді қайтып келген Қарлығаш. Осында екенімді айттым. Көршіден ұят болар деп қояды. Бүгінше ұятты ұмыт дедім. Мен барғанша шыдашы. Барған соң бір реті табылар деп қоймайды. Бір реті табылармен келе жатқанымызға 5 жыл болды. Өзің келгенше ауылға кетемін. Келген соң не бөлек шығамыз, не ажырасамыз. Таңдау өзіңде дедім. Қайтемін еді? Осы уақытқа дейін Самат үшін шыдап келдім. Бір жағынан өзімді аяймын, бір жағынан қыздарым әкесіз өспесе екен демін. Басым қатты деген Қарлығаш екі жанарын жас жуып кетті. Қой, жыламашы, бәрі жақсы болады. Қарным ашты деп жатыр едің, тамақты ысытып қойдым, суып қалар. Кел, мына ас үйден бетіңді жуып ала берші деп Жансая шырпыр болды. Қанша жыламаймын десем де соңғы уақытта езіліп барамын. Жуынатын бөлмеге барайын, салқын сумен бетімді шайып алсам болар емес. Жуынатын бөлмеден келген Қарлығаш Қайратқа ескерттің бе? Түсінбей жүрер. Өзім де ыңғайсызданып отырмын. Апама барғым келіп тұрған жоқ, үйінде ата-енесі бар дегенде Жансая. Сен тамағыңды іше бер, мен Қайратқа жата бер деп айтайын. Балаларда бір қарап жіберейін, телефонға қарап ұйықтап болмайды, деп балалар бөлмесіне бет алды. Балалар ұйықтап қалыпты. Қайратқа айттым. Алаңдама, бүгін осында қала бер. Оның еш ыңғайсыздығы жоқ. Көршімсің, әрі қатарлас құрбыңсың. Қарным қатты ашып қалыпты. Осында келмей тұрып полиция бөлімшесіне барып едім. Бұрын айқай кезінде ауырдым деп жедел жәрдем шақырушы еді. Бүгін өлтіргелі жатыр деп полицияға хабарласыпты. Өш құрсын, онысы несі? Осы көрші апаның есі дұрыс па өзі? Өлтірген несі, не болды, полиция не дейді деп Жансая таң-таңысын жасырмады.
Даудың басы Дайрабайдың көк сиыры демекші. Самат жұмысқа кеткенде үйде міндетті түрде ұрыс болады. Соны біліп, әрі қыздарым ауылға кетсін. Жұмыстан сәл кешігіп келгем. Есіктен кіргеннен қайда қаңғып жүрсің? Қыздарың ауылда болғасын ойнасыңнан келгенсің деп қарсы алды. Үндемей құтыларым деп ойлағам. Онымен қояр емес. Самат кеткенде қаңғисың. Қыздарың да ойнастан шығар демесі бар ма? Ашуланғанымнан қасына жетіп барғам. Жабасың ба, аузыңды жаппайсың ба деп. Ойбайлап алып сыртқа қарай жүгірді. Жарты сағат жоқ болып кетіп еді. Бір кезде учаскелі полиция қызметкерін ертіп келіп тұр. Мынау мені ұрмақшы болды деп. Учаскелі полиция қызметкері бөлімшеге жүріп түсініктеме беруімді талап етті. Түсініктеме берімде кетіп қалдым. Келе жатып анама хабарласып шет жағасын айтып үлгердім. Негізі анама көп ештеңені айтпаушы едім. Бүгін шыдамадым. Үйге келіп киімдерімді жинап алдым да апама бармай саған қарай жүре бердім. Қуып шықпассың деп ойлаймын. Қуған несі? Айттым емес пе, осында бола бер. Тіпті Самат келгенше жата бер. Сосын ертең саған да өштесіп жүрер. Менің енемнен ол да шығады. Самат келгенше ауылға бара тұрармын. Келген соң бір шешімі болар. Өштескен несі? Құрысын қайдағын айтып адамды қорқытайын дедің бе? Жұмысың ше? Мә, кесені алып ысылай ішіп ал. Бойың ендігі жылынатын шығар. Жылынды, рахмет саған. Жылынғаны соншалық екі бетім қызып тұр. Жұмыстан өз есебімен демалыс аламын. Көрші апайдың қылығын-ай, сырт көзге тым жақсы жан сияқты, қылығы құбыжық. Басында айтқанда сенбеп едім. Бара-бара суқаным сүймей барады. Жалғыз баласының жарына сонша өштесіп. Сонда саған не тиіседі? Самат барда үндемейді. Қабағын ашпай тырысып жүреді. Қалай баласы жұмысқа кетеді, солай басталады. Үйдің ішін сыпыра берме. Кірді машинаға жума. Тамақтың тұзы жоқ, шайың суып қалған. Майды қойма, кәмпитті жеме. Сен қыздар шуламаңдар, қағыңғырлар. Осы қағыңғырлардан қалдым бәлеге деп қыздарға да тиіседі. Мынаны түсірме, мынаны пісірме деп артынан еріп жүреді. Отырсам опақ, тұрсам сопақпын. Сенің бетің қалың, балама ұл тумадың. Балам тұқымсыз қалатын болды. Басқа қатын әперем деген сарынды сөздермен әбден қашытты. Үндемесем, неге үндемесің деп қолымдағыны жұлып алады. Үйге келгеннің бәріне келін жұмыс деп ештеңе жасамайды. Бәрін өзім жасаймын, өзім қатырамын деп бөсіп отырады. Үйде тіпті шәйнек қоюға жарамайды. Үнемі тырнақ астынан кір іздеп отырады. Басында үндемейтін едім. Бізді тыға-тыға тілімді де шығарды. Екеуінің әңгімесі біразға дейін жалғасты. Қалғаш бар көргенін зәбірін айтумен, Жансая тыңдаумен болды. Сағатқа көз түскен Жансая: «Мәссаған, сағат 2 болыпты, жатайық. Таңертең жұмыс бар дегендей саған залға салып берейін. Ертеңгісін ерте тұрып кетемін. Өзің шайыңды ішіп, анаң келгенше бола бер. Балалар да үйде болады, сабақтар түстен кейін». Қарлығаш төсекке жатқанмен ұйықтай алмады. Дөңбекшумен болды. Бір кездері барып көзі ілінді-ау. Оянса теледидар самбырлап тұр. Шамасы балалар тұрып алған. Телефонын қолына алып қараса, сағат 10-ды көрсетіп тұр. Анасы 2 рет қоңырау шалыпты. Ойбу, ұйықтап қалыппын. Қоңырауды қалай естімегем деп анасының номерін тере бастады. Алло, Қақажан, амансың ба көкем? Қайдасың? Телефон соқсам көтермейсің. Аулыңа жақындап қалдық. Қайда барайын? Сәлем бердік, анашым. Ұйықтап қалыппын. Көрші Қайратпен Жансаяның үйіндемін. Қазір шығамын. Орталықтан түсе беріңіз. Осында алып келейін, үйге сосын барамыз. Көрші дейсің бе? Біреудің үйінде ыңғайсыз емес пе? Одан да Сандуғашқа барайық. Бір жағынан құда-құдағайларға амандасып шығармыз. Сен келе бер. Сандуғашқа өзім хабарласайын. Ескелді үйде болса, көлікпен алып кетер. Тез-тез киінді де жуынып алып шығып кетті. Орталыққа жеткенде анасы күтіп тұр екен. Анасымен амандасып бола бергенде көлігімен Ескелді де жетті. Бәрі амандасып, қауқылдасып көлікке отырды. Сандуғаштан ауқаттанып алған соң Ескелді екеуін үйлеріне дейін жеткізіп тастады. Мен кете берейін, еркек басымен барғаным жарамас.
керек болып жатырсам хабарласып жібересіздер, келіп алып кетермін деді. Жақсы қарағым, жолыңнан қалма, қанша отырарымызды бір алла білер, деп анасы көліктің есігін жауып жатып. Үйге кіргенде енесі ас үйде шай ішіп отыр екен. Алдымен Қарлығаш кірген. Қай бетіңмен кіріп тұрсың? Ойнасын қуып жіберді ме? Сенің жөнің белгілі болды. Мені өлтіріп тастарсың, көзіме көрінбе деп сөйлеп жатты. Қарлығаштың анасына көзі түсіп үндемей қалды. Аман есенсіз бе? Не боп қалды құдағи? Жасың кіші, амандасуға да жарамай қалдың ба? Кірер кірместен қызыма дүрсе қойып жатырсыз. Қайдағы ойнас? Қызымды ойнастың астынан суырып алып едіңіз. Сіздің мұндай өнеріңіз бар екенін білмеппін. Жоға, амандасамын ғой. Амансыз ба құдағи? Келгенің жақсы болды. Менің де айтарым бар. Қызыңыз мені өлтірмекші болды. Маған пәле жаппасын. Бәрін бастайтын өзі. Үнемі қабағы ашылмайды. Самат кетсе болды. Ас су ішпейміз. Жұмыс деп қаңғырып жүреді. Қызыңызға дұрыс тәрбие бермегенсіз. Тұра тұрыңыз құдағи. Әуелі үйіңізге кіруге рұқсат етіңіз. Есік алдынан шапылдап ала жөнелгеніңіз жөн болсын. Қанша дегенмен біраз жылдан бері таныс біліспіз. Қызымды жақтағалы емес, сіздің айтарыңызды тыңдағалы келдім. Қорытындыны сосын шығарамын деген Қарлығаштың анасы төрге қарай шықты. Қарлығаш не істерін білмей анасы мен енесіне қарап жалтақтап қалды. Қақажан, шайыңды қой. Құдағимен шай үстінде сөйлескен жөн секілді, деді анасы. Ештеңеге жолама, қай бетіңмен қойғалы тұрсың, деді енесі жұлып алғандай. Үйінің қақ төріне келіп мені сынап мінетін сен кімсің? Қызыңа тәрбие бермегенің рас. Самат жаныма да күн көрсетпейді. Тымырайып алып бір қабағы ашылмайды. Мені ел-жұртқа жаманатты етті. Кеше тіпті өлтірмекші болғанында айтсаңшы анаңа. Жұмыс деп қаңғырып жүреді. Уақытылы аш ішпейміз. Өзімен өзі бөлектеніп, баламды маған қарсы қойып отыр. Ау құдағи, жұмыс жасаса өз отбасын асырап отыр. Ішінде сіз де барсыз. Жұмыс жасағасын солай болады емес пе? Өзімнің келінім де солай. Келініме қолымнан келгенше көмектесуге тырысамын. Онда тұрған не бар? Ол да біреудің әлпештей өсірген қызы. Балам оны құл не күң болу үшін әкелген жоқ. Сіз де кішкене қолғабыс етсеңіз де болар еді. Неге мен оның жұмысын жасауым керек? Келін бе? Келіндік міндетін атқарсын. Жылына бір-екі рет көргенім болмаса, сіздің мұндай екеніңізді білмеппін. Қызым ештеңені білдірмей жүр екен. Сізбен сөйлесіп жарта алмайтын сияқтымын. Алдыңызға босқа келгенмін. Қызыма қояр бар кінәңіз болса, онда екеуміз түсініспеспіз, деді анасы. Мен бе? Шақырған келмей-ақ қойыңыз. Қызыңыз бір сүттен ақ судан таза сияқты сөйлейсіз. Мен білсем мұның ойнасы бар. Әйтпесе неге Самат жұмыста болған кезде үйге кеш келеді? Балама айтып ұрғызып алмасам? Мені сыйламайтын келін керек емес. Маған ақыл айтпай қойыңыз. Өз ақылым өзіме жетеді, деп сандырақтады енесі. Ойнас деп қалдыңыз. Тап бір ойнасымен ұстап алғандай. Жұмыс болған соң арасында ондай жағдайлар болып тұрады. Үйіңіз жинаулы, кіріңіз жуулы, тек тамағыңызды кешіп ішкенің айыптығын көріп тұрған жоқпын. Келініміз екеуміз жағаласып жүргеннің өзінде кейде асымызды кешігіп ішеміз. Орынсыз әңгімелеріңіз таусылар емес. Артық қылықтарын нақтылап айтыңызшы, қызымның сөйлесейін. Ал егер олай айта алмасаңыз, қызымды босқа жазғырмаңыз. Ішке сыйған қызым сыртқа да сыяды деп келіп тұрғаным жоқ. Қайта сіздің айтарыңызды тыңдап қызыма ақыл айтамын ба деп келіп едім. Оның бекер болды. Жүр қызым, жинал. Күйеуің келген соң бір шешімге келерсіңдер. Ойбай, мынаның айтып тұрғанына қара. Қызына дұрыс тәрбие бере алмағаны аздай мені қаралап, оңбағандар. Кетіңдер үйімнен, көрмегендерің сендер болсын. Балама басқа қатын табылады деп айқайға басты, қолындағы телефонын алып. Кетіңдер, әйтпесе полиция шақырамын, үстерінен арыз жазамын. Тұқымдарың өшкірлер, құрғырлар құрыңдар, деп аузынан ақ ит шығып көк ит кіріп жатты. Қой қызым, жүре ғой. Құдағиымның жағдайы белгілі болды. Амандығымызда кетейік деп анасы киімін кие бастады. Қыстың көзі қырауда.
Сонша жерден ат шаптырып келгенім бекер болды. Жындымен жынды болып қайтеміз. Жүре ғой құлыным, мен сені сыртта күтейін. Іштен тынысым тарылып барады. Киімдеріңді алып шығарсың деп шығып кетті. Қарлығаш киімдерін көршінің үйіне қалдырған болатын. Ол да тезірек шығып кетуге тырысты. Енесі әлі бажылдап жатыр. Бірін естіп, бірін естімеді. Ескелді келгенше қарлығаш шөмкесін алып келді. Жансая жұмыстан әлі келмепті. Мен ауылға кетіп барамын, маған алаңдама деп хабарлама жазып жіберді. Арада 3-4 күн өтіп, Жансая жұмыстан келе жатып, үйінің қасынан Саматты жолықтырып қалды. Қалайсыңдар? Жұмыстан келіп қалдың ба? Қарлығаш қалай? Барып па едің деп сұрақтың астына алды. Жансая саған хабарласпады ма? Оны анасы қайтыс болды деді Самат. Ойбу, қиын болған екен. Жоға, естімедім. Мамам ауырады деп айтпаушы еді. Алла алдынан жарылқасын деп қынжылды Жансая. Жүрегі білдіртпей ауырып жүрген сияқты. Осында менің анаммен сөйлесем деп келген күні үйіне бара кеуде тұсын көрсетіп, мына жерім ауырып барады дей берген. Дәрігер келгенше жүріп кетіпті. Маған хабар берген соң жұмыстан 3-4 күнге сұранып қайтып келдім. Жерлеуіне қатысып, бір күн қыздарымның қасында болып, бүгін ауылға келгенмін деп күрсінді. Ертең таңертең жұмысқа кетуім керек. Қарлығашқа қиын болды. Үй жаққа жүрсеңші. Қайрат үйде. Шай ішіп, әңгіме айтып, шеріңді тарқатарсың. Шай дайындап қойдым, қайдасың деп хабарласып жатыр еді. Жүр, дайын шайға бара қояйық, деді Жансая Саматқа. Үйге келсе, шынында да шай дайын екен. Тіпті асты да әзірлеп қойыпты. Балалар астарын ішіп тұрып кеткен соң Самат, Қарлығаш, сені көргім келмейді. Сенің анаңның кесірінен анамнан айырылдым, көзіме көрінбеші деп қиналтып жіберді. Тіпті сөйлескісі де келмейді. Анасы жақсы адам еді, балаларына жақсы тәрбие берген. Ағасы шақырып алып, қарындасымды түсініп тұрмын. Сен де оны түсін. Анамның қырқы болғанша қала тұрсын, өзіміз жайлап сөйлесермін. Қайғысы басылсын. Маған сен де жұмысыңа жүре бер. Жұмысың аяқталған соң келерсің. Оған дейін өзім бір жақты қыламын. Сен де құдағаймен сөйлесерсің деген соң қайтып кеттім. Үйге келіп, анаммен сөйлеспекші болып едім. Онымен түк шықпады. Мінезін жақсы білемін. Ең сорақысы, құдағайын шығарып салуға бармады. Менімен бірге барсаңшы деп қанша жалынсам да бедірейіп отыра берді. Амал жоқ, өзім кеттім. Анамды жалғыз тастасам, ел жұрт ағайын тума табалайтын шығар. Бірақ отбасымда ойлауым керек. Не болса да пәтер қарауым керек. Сенің таныстарың көп қой. Мен келгенше сұрастырып қойшы, деді Жансаяға қарап. Қайрат пен Самат астарын қайтарып теледидар алдына кетті. Ас үйде жалғыз қалған Жансая телефонын алып таныстарына хабарласа бастады. Самат жұмысынан оралған соң Жансая тауып қойған пәтерге орналасты. Анасымен сөйлесіп көрмек болғанымен еш нәтиже бермеді. Қарлығашқа барып кешірім сұрап бөлек шығатындарын жеткізді. Анасының қырқын берген соң барлығы жаңа пәтерге келді. Самат анасына барып хабарласып тұрады. Ағайын тума қанша сөксе де отбасын тастап кете алмады. Соңы.